Алдыңғы күні, яғни желтоқсан айының үшінші күні Америка конгресінде Шинжаңдағы ұйғырлардың кісілік құқығын қорғау атты бір заң жобасы мақұлданды. 408 конгресменнің 407-сі қолдауымен, біреу қарсы шығуыменен осы құжат мақұлданды. Енді жақын күндерде, яғни 10 күн ішінде президент Трамптың қол қоюына беріледі. 10 күн ішінде Трамп қол қояды. Өткен аптада, жақынғы апталарда және осы Гонконгтегі Қытай билігіне қарсы ереуілшілердің де солай кісілік құқығын қорғау жөнінде заң жобасы мақұлданған еді. Айтпағымыз, Шинжаңдағы осы соңғы 3 жылдан бері жүріліп жатқан аз санды ұлттарға, қазақ, ұйғыр, қырғыз, тағы басқа да мұсылман аз санды ұлттарына жасалып жатқан геноцидтік саясатты әлемдік ақпарат алдында аяусыз сындап, шынайы ақпараттар менен, дәлелді сыпаттар менен әлемдік ақпаратты дүр сілкіндірген қазақтар бүгінгі күнде елеусіз қалды. Дағы ұйғырлардың кісілік құқығын қорғау туралы Америка конгресінде заң жобасы мақұлданды. Олай дейтініміз, күні бүгінге дейін ұйғырлардан Шинжаңда жүріліп жатқан геноцид туралы нақтылы факт беріп, дәлелмен көрсетушілерден бар жоқ 3 адам не бары. Ал қазақтарда осындағы туысы сотталған, түрмеленген жәбірленушілердің туыс-туғандары туыстарының фотосуретін көтеріп, сан мыңдаған видео арыздар дәлеліменен, сыпатыменен әлемдік ақпаратта шулатты. Және солардың арыздануының арқасында сол концлагерді көзімен көрген тірі куәгерлер, жүздеген тірі куәгерлер аман есен Қазақстанға оралды. Және әлемдік ақпаратқа шығып, олар өздерінің көзімен көрген концлагердің іш сыртындағы жағдайларды әлемдік ақпаратқа жария етті. Міне солай әлем ақпаратының Қытайдағы жүріліп жатқан геноцидке қарсы осы заң жобасын мақұлдауына ықпал етті деп ойлаймыз. Ал енді бүгінгі таңда қарап отырсаңыз, Шығыс Түркістандағы ұйғырлардың құқығын қорғау деген заң жобасы мақұлданып жатыр. Не үшін қазақтар бір сетке сырылып қалды? Ондағы Шинжаң деп отырған, қазіргі атауы Шинжаң деп отырған Қытайдың бұрынғы атауында Шығыс Түркістан деп, ұйғырлар Шығыс Түркістан деп атаған осы атау, осы Шинжаң өлкесінің ортасында Ерен қабырға, Тяньшан тауы деген кереметтей тау бар. Осы Ерен қабырға тауы Шинжаң картасын екіге бөліп жатыр қақ ортасынан. Ерен қабырғаның оңтүстігінде Такламакан деген үлкен құм шөлдік бар. Сол Такламаканның айналасындағы кішкене жасыл алқаптарда ұйғырлардың алты шаһар деген, тарихта алты шаһар деп атаған ұйғырлардың атақоныс мекені бар. Тарих зерттеуші бабамыз Шоқан Уәлиханның Қашқария сапары деген дәл осы алты шаһардың, ұйғырлардың ежелгі, түркілердің бір тармағы болған ұйғырлардың ежелгі күн көріп отырған атақонысы. Қашқария тарихы жөнінде, Қашқариядағы өмір болмысы жөнінде жазған Қашқария сапары деген тарихи очерк естелігі бар. Одан кейін Ерен қабырға тауының солтүстігі және де сол Шоқан Уәлиханов бабамыздың Жоңғария сапары деп жазған түркілердің алтын бесігі болған әйгілі Үйсін мемлекетінің атақонысы болған Жоңғар ойпаты Қытай тарихында, Қытайдың жылнамалы нелерінде, тарихтарында қазіргі картасында Жоңғар ойпаты, яғни Жоңғария деп жазылады. Бірақ Жоңғариядан да бұрын Жоңғарияны Абылай хан әскері тас талқан етіп жеңіп, Жоңғария мемлекеті жойылғаннан кейін қазақтар қайтадан сол Үйсін мемлекетінің бұрынғы атақонысына барып, Орта жүздің Керей, Найман, Вақ рулары қайтадан қоныстанған Үйсін мемлекетінің ежелгі территориясы. Олай дейтініміз, Үйсін мемлекеті жөнінде әлемнің жазбаларында да, тіпті Қытайдың өзінің тарихи жазбаларында да, хан патшалығында
хан патшалығының тарихи деректерінде Үйсін патшалығы жөнінде көптеген деректер келтіріледі. Және Үйсін патшасына Қытай патшасы өзінің қызын беріп, екі арада дипломатиялық қатынас орнатады. Ол туралы Қытай тарихтарында күні бүгінге дейін жазулы, сақтаулы. Қытайдың ертедегі Жиһангез тарихшысы Чжан Цянның жазған осы тарихи естеліктерінде де Үйсін мемлекет туралы көптеген деректер бар. Сол Үйсін мемлекетінің атақонысы болған Ерен қабырға тауының солтүстігі, атап айтсақ Алтай Сауыр, Тарбағатай, Майлы Жайыр, мына жағы Буратал, Сайрам, Іле алатауының күнгей беті деген сияқты барлығы қазақтың ежелгі атақонысы. Буратал деген атаудың өзінде жатыр. Буратал деген атау бір деректерде Майқы би бабамыздың, қазақ айтады, сөз атасы Майқы би деп, қазақтың түп сөзі Майқы биден басталады, түп сөз атасы Майқы би дейді. Сол Майқы би бабамыздың бурасы жайылған жер деп көне көз қариялар солай айтып отыра. Сол Буратал өңірі Текес, Күнес, соның барлығы қазақтың ежелгі атақонысы. Тіпті арысы сонау Гәнсудың, Чинхайдың, Ақсай, Аратүрік аудандары, бері жағы Құмылдың, Баркөл қазақ автономиялы аудандары, Санжының Мори қазақ автономиялы аудандары. Соларды айтпағанда бері жақтағы солтүстіктегі Іле қазақ автономиялы облысының өзінде үш аймақтан тұратын, әрбір аймақта 7-де 9 ауданнан тұратын, жалпы қазақтың жері Шинжан картасының жартысына жуығы қазақтың тарихи атақонысы. Бұл Шинжан қашаннан Шығыс Түркістан деп аталды. Шығыс Түркістан деген атауға келетін болсақ, 1944 жылы Сталин Екінші дүниежүзілік соғыста Гитлер әскерінен, неміс әскерінен жеңіліп жатқан кезде артқы шепке шегінуге мүмкіндік қалдыру үшін деп бір көнегөз қарияларымыз айтады, осы Іледен, қазіргі Құлжа қаласынан Шығыс Түркістан деп қазақтардан бір республика құрып шықты. Ондағы қазақтардың Қытайдың Гоминдан партиясыменен күресіп, 20 жыл бойы күресіп, соғыс салып жатқан қазақтар жеңіске жетіп бара жатқан кезде соларға құрал беру арқылы, әскери генералдарын жіберу арқылы көмек беріп, Құлжа қаласын орталық астанасы етіп, Шығыс Түркістан мемлекетін, Шығыс Түркістан республикасын 1944 жылы 12 қарашада Сталиннің нұсқауыменен құрылды. Алайда сондағы Шығыс Түркістан үкіметінің, құрылған Шығыс Түркістан үкіметінің әскерінің 90% қазақ әскерлері болатын. Қалған 10% ұйғыр, сондағы дунган, Моңғол, сондай аз санды ұлттар болды. Ол жерде не үшін Шығыс Түркістан деп атады? Ұйғырстан деп атауға ол жерде ұйғырлардың саны тым мардымсыз аз болды. Қазақстан деп ат қоюға тіпті де болмайды, өйткені мұнда сіздердің құрамында Қазақстан Республикасы деген республика бар. Сондықтан ол жерден екінші бір Қазақстанның болуын Сталин қаламады. Сондықтан ол жерге бір дүбәрі атауды, Шығыс Түркістан деген дүбәрі атауды Сталиннің нұсқауыменен Шығыс Түркістан республикасы құрылды. Содан кейін қазақ әскері Гоминдан әскерін ойсырата жеңіп, Манас өзенінің бойына, яғни Үрімшіге 150 км, небәрі Үрімшіге 150 км қалғанда Манас өзенінің жағасына жеткен кезде Сталиннің жарлығыменен әскерлер Үрімшіге кірмей, осы Манас өзенінің бойында 2 жыл бойы қаңтарылып жатты. Содан сол 2 жыл ішінде ішкі Қытайдан Мауздуңның жіберген Уаң Жын бастаған әскерлері Үрімшіге жеткенге дейін 2 жыл Манастың бойында тұрып кетпей жатты. Және әскердің 70% соғыс осымен аяқталды деп таратып жерді. Негізгі аз бөлімі Манастың бойында әскери генералдары қалды, Шығыс Түркістанның басшылары. Соныменен 2 жылдан кейін Уаң Жын әскері Үрімшіге жетіп, қаңырап бос қалған Үрімшідегі Гоминданның туын, байрағын жұлып салып, Қытай өзінің, Қытай Компартиясының қызыл байрағын Үрімшіге тіктегеннен кейін барып, Шығыс Түркістан әскерлері, қолбасшылары Үрімшіге кірді. Және оларды Бейжіңде жиналыс болады.
сендерді Мауыздың жиналысқа шақырып жатыр, Шығыс Түркістан мемлекетін мойындаймыз деп алдап, самолетке міндіріп, қолдан жасалған самолет уақиғасы менен Шығыс Түркістанның басшыларын түгеліменен көзін жойып өлтіріп, ол мемлекеттің жоқ болуына түрткі болды. Яғни 45-ші жылы Сталин неміс әскерін жеңгеннен кейін, Екінші дүниежүзілік соғыстан Сталин жеңіске жеткеннен кейін бұл Шығыс Түркістан мемлекеті оған керек болмай қалды. Екінші бір қазақ мемлекетінің тұруы Қазақстанда, Совет одағында Қазақстанның ыдырап кетуіне ықпал етуінен қорқып, ол Шығыс Түркістанды, яғни Шинжан өлкесін Қытайға сатып жіберді. Деген сондай бір саяси болжамдар жасалады. Көнегөз қарияларымыздың айтысында соныменен Шинжан Қытай территориясы болып, Қытайдың боданына айналды. Міне сондағы екінші дүниежүзілік соғыстағы Сталиннің жасаған айлакерлігі менен қазақтардың бүгінгі күндегі Қытай боданында қалып, бүгінгі күндегі зар еңіреген етегі жасқа көзі қанды жасқа толған қазақтарымыздың бүгінгі күндегі өміріне сол Сталиннің тікелей себебі бар. Ал енді қарап отырсаңыз, Америка конгресіндегі бүгінгі күнде жасалып жатқан жиналыс, ұйғырлардың кісілік құқығын қорғау деген жиналыс, қазақтардың бір шетте сырылып қалуы және осы тарихи қателіктің қайталануы болмай ма деген көкейімізде бір үлкен сұрақ тұр ағайын. Өйткені бұл жерде екінші дүниежүзілік соғысында еврейлерге геноцидке ұшыраған еврейлерге соғыстан кейінгі халықарадан берілген экономикалық және басқа да дипломатиялық түрлі шарт жағдайлар арқасында еврейлер бүгінгі күнде кереметтей бір мемлекет құрып отыр. Ал енді ұйғырларға берілетін осындай мүмкіндіктер болып жатса әрине қызғанышымыз жоқ, тек қана сол қателіктер қайталанып қазақтар және біреудің боданында кетіп, ондағы 3-4 миллион қазағымыз біреудің және де боданында тепкісінде қалама деген көкірегіңіздегі ой еді. Не үшін Шинжаңда болып жатқан геноцидтің әлемдік ақпаратқа шығуына сондай үлкен рол атқарған қазақтар бір шетте сырылып қалады, тек ұйғырлардың мәселесі қаралады. Бұл жерде батыстық қоғам ол арада жасап жатқан 3-4 миллион қазақтың бар екенін батыс әлемі білмей ма? Америка конгресі білмей отыр ма? Жоқ, әлде Американың кейін Қытай мемлекеті ыдырап жатса, бірнеше мемлекетке бөлініп жатса, сол жерде америкашыл бір ұйғыр мемлекетінің пайда болуына істеп отырған Американың бақай қулығы ма? Болмаса ондағы жүріліп жатқан геноцидтік саясатты ұйғырлар анда-санда көшеге шығып айғайлап айтқанымен, нақтылы Қазақстандағы атажұрт еріктілеріндегі сан мыңдаған дәлелді сыпатты арыздардай олардың қолында ешқашан ондай арыз болған емес. Тіпті Қытайдың демократшыл белсендісі Гу Лунгуй деген кәсіпкер Америкадағы, соның өзі өз аузымен айтты, Қытайдағы геноцидті әлем ақпаратына ашқан қытайлар емес, тибеттер емес, ұйғырлар да емес, ол Қазақстандағы қазақтар, яғни атажұрт еріктілері деген кішкентай ғана ұйым деп Қытай белсендісінің өзі мойындап отыр. Әлемдік ақпарат шулады, Қазақстандағы кішкентай ғана атажұрт еріктілері деген ұйым бүткіл Қытайдың жүргізіп жатқан геноцидтік саясатын әлем ақпаратына ашып көрсетті деп. Естеріңізде болса, осыдан жарты жыл, бір жыл бұрын бүткіл дүниежүзінің батыстық ақпаратындағы елеулі медиалардың сонау Англияның BBC-нен тартып, Американың CNN, түрлі Азаттық радиосы, New York Times, Washington Post, қаншама медиалары, ірі-ірі медиалары Қазақстанға келіп, осы Қытайда жүріліп жатқан геноцидтік саясат туралы қазақтардың өз аузынан, көріп келген тірі куәгерлердің өз аузынан және осындағы Қытайда туыстары қамалған зардап шеккен қазақтардың аузынан Қытайдағы жүріліп жатқан геноцидтік саясатты әлем ақпаратына біздің қазақтардың аузынан тыңдап әлем ақпаратына таратты. Демек, бүгінгі күндегі Америкадағы болып жатқан осы іс-шаралардың бәріне негізгі түрткі болған 90%-ын әшкерлеген біздің қазақтар еді. Ал енді бүгінгі күнде осы қазақтар бір шетке сырылып қалып тұр. Тарих қойнауында
сол 46 жылғы Сталин сатып жіберген Шығыс Түркістан деген атаудан кейін қазақтардың Қытай боданында қалып, бүгінгі күнгі езгіге қалып отырғанындай тарихта және бір трагедия қайталанып, қазақтарымыз және де елеусіз қалып, біреудің боданында кетпесе екен деген ойымыз еді ағайын.